Ассалаумағалейкум, достар! Осымен бірге Раха KZ. Короче, достар, сендер көп көптерің, көп көбісі менің видеомды подписаться көреді екен, достар, тіркелмей көреді екен, еще лайк баспайды екен. Мынаны тексердім, достар, міне, тоғыз, тоғыз ақ лайк, міне, екі комментарий. Давайте комментарий көп жазайық, достар. Осы соңғы видео болады, достар. Енді 10 күннен кейін қайтып келемін Ютубқа, достар. Орысша айтқанда, қысқасын айт, достар, міне, ертең осы видеолар шығуы мүмкін бетіне. Достар, қараңдаршы, керемет видео, сендер шырқысын бұзыпсыңдар ғой. Қараңдар, достар, тек бір ақ адам жазады. Достар, ойланып қараңдаршы, мынау не? Бес лайк, 71 подписчик. Достар, айтпағанда, менің екінші каналыма тіркеліп кетіңіздер, Азизханова Мария деген. Короче, достар, осы екінші каналыма да тіркеліп кетіңіздер. Енді видеодан көрсеткенде дым болмайтын шығар, достар. Достар, енді былай көрсеткен дұрыс болар сендерге. Кән, достар, сендерге көрсетемін. Өзім подписать етіп қойдым, достар. Вообще, короче айтқанда, достар, сендер екінші арнама тіркеліңдер, екінші арнама. Сол арнада кереметтей видео шығатын болады. Если че, достар, сендерге ұнамай жатса, ұнамай жатса дегендей, канал ұнамай жатса сендерге, 12 подписчик. Ойланып қараңдар, достар, мынау қалай 12 подписчик? Негізі өзім жинаған алты подписчик, подписать еткен, достар. Міне, соңғы видеолар осы, достар. Мына қараңдаршы, достар, бір ақ лайк. Достар, давайте 400-дей лайк жинап тастаңыздаршы, достар, өтініш сендер. Бір лайк, бір ақ лайк, достар. Комментарийға «топ» деп жазып кетіңіздер, достар. Майнкрафт көргілерің келсе, Майнкрафттан да түсіретін боламын, достар. Енді қош, сау болыңыздар, достар. 10 күннен кейін кездесеміз. Чао, достар. Осы каналымнан 71 подписчикке жеткізіп тастайық, давайте, достар.